Бүгін облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Рамиль Камалов бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен жүздесті. Жиында өңірдің бас құтқарушысы жыл басынан бері аймағымызда орын алған өрт оқиғаларын жіпке тізіп, қызыл жалының зардабын баяндады. Бұдан соң аталған ведомство басшылығы жеке құрамның көктемгі су тасқынына әзірлігін байқап, техника мен қондырғылардың мүмкіншілігін көрді. Толығырақ әріптесім Байболат Бектемірұлы баяндайды. Жыл басынан бері облыс аумағында өрт оқиғасы 122 мәрте орын алған. Қызыл жалын салдарынан 9 адам мерт болып, 5 тұрғын жарақат алыпты. Ал келтірілген материалдық шығын көлемі 26 миллион теңгеден аса. Тілсіз жау көп жағдайда, жеке тұрғын үй секторында шыққан. Үстіміздегі жылы тіркелген төтенше жағдайлардың 87%, яғни 106-сы жер үйлерде орын алды. Мамандар от шыққан баспаналарға сараптама жүргізген еді. Сонда 47 өрт оқиғасының пешті дұрыс салмау және жөнді пайдаланбау салдарынан болғаны анықталды. Сол себепті тұрғындар жылыту қондырғысын қолдану бойынша қауіпсіздікке аса мән берулері қажет. Облыста иіс тиіп дәрігер көмегіне жүгінгендер де бар. Мәселен, жыл басынан бері 12 адам тұншықтырғыш газдан уланыпты. Өкінішке орай, оның біреуі қайтыс болған. Осы орайда өңірдің бас құтқарушысы Рамиль Камалов төтенше жағдайлардың алдын алу бағытында қазіргі уақытта атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталды. В рамках проведения месячника жылым өрт қауіпсіздігі айлығы аясында облыстағы аз қамтылған және көп балалы 43 отбасының үйіне арнайы қондырғы орнатылды. Ол құрылғы газ бен түтін сезілген сәтте бірден дабыл қағады. Айта кеткен жөн, құрылғылар департамент есебінен қойылды. Алдағы уақытта бұл іске жергілікті басқарушы органдарды тартқымыз келеді. Бізге қаржы бөлсе, датчиктерді тұрғындардың сұратуы бойынша орнататын боламыз. Кейін облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы бастаған топ нөмірі 2-ші қалалық өрт сөндіру бөлімінде болды. Мұнда жеке құрамның көктемгі су тасқынына дайындығын байқады. Оған қоса техникалар және қондырғылардың мүмкіншіліктерімен танысты. 70% тела закрывает. Можно лодку транспортировать в воде идти. Сколько лодок эвакуировать? Ну, для одной лодки вот этого два костюма достаточно. Қайықтар, су сору қондырғылары мен құтқару желеттері. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінде осы және өзгеде 700-ден аса құрылғы бар екен. Олардың кейбірі өткен жылы алыныпты. Өткен жылы біздің департамент тарапына республикалық бюджеттен бөлінген қаржы есебінен 62 мотор помпа сатып алынып отыр. Онымен қатар алдыңғы жылдары мемлекеттік резервтен өтімділігі жоғары және су сорғыш қабілеті жоғары насостар берілген болатын 11. Олардың барлықтары қазіргі таңда шын мәнінде жұмыс істеу қабілеті тексеріліп отыр. Ал қауырт мерзімде қызмет ететін мамандардың саны 1300-ден асады. Айта кетейік, биыл өңірде қар өткен жылға қарағанда 6 есе көп түсті. Сондықтан бірқатар елді мекендерді су басу қаупі бар. Мамандардың сөзінше, теріскейдегі 92 ауылға тасқын зардабы тиюі мүмкін. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.